Ал Шымкенттік Ақмарал Мейірбекова өз өміріне араша сұрайды. Бір айдан бері 40 жастағы әйел қимыл қозғалысыз төсек тартып жатыр. Екі бірдей бүйрегі істен шыққан келіншек бұл кеселдің өршуіне дәрігерлер кінәлі дейді. Батпандап кірген аурудың азабы жайында тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы айтып береді. Самнол ұйықтататын дәрісі, жарт таблеткасын ішіп, анау кетанов таблеткасы обезболивающий. Бір айдан бері төсекке танылған Ақмаралдың дәрісіз күні жоқ. Оның екі бүйрегі де істен шыққан. Енді белдісінен түтікше тартқан дәрігерлер осы күйде үйіме жіберді деп отыр. Содан бері жан азабын тартып келем дейді келіншек. Не обезболивающий салмайды, не бас қағымайды. Мақұл, бірінші кезде шыдадым. Шыдадым. Ты терпеливая же, ты же терпеливая деп сөйтіп алып не қылды. Шыдадым өзім жаным үшін. Сөйтіп үйге келем, бір апта жүремін. Бір аптаның ішінде белімнен де зәр шығады, трубкадан да зәр шығады. Одан кейін төсекте былғанады, үстімде былғанады. Тура осындай ота қатарынан 4-5 мәрте жасалыпты. Онда да ауруды басатын арнайы дәрі салынбады дейді ол. Ақмаралдың бүйрегінің істен шығуына келіншектің жатырындағы ісік негіз болған көрінеді. Осыдан 3 жыл бұрын химиялық терапия қабылдаған жасана ауыр препарат бірден бүйрегіме әсер етті дейді. 70 күн жүрген нефростомам аптан канал ашылған екенді. Сол бектілмей атырген, сол егерде мына жеріндегі, берімдегі тесігім бектіліп қалса, зар денеме жайылатын болса, уже летальный исход болайын деп тұрмын мен. Жүріп тұрудан қалған келіншектің аяқ қолы сырқырап ауырады екен. Оның осындай жанғайғысын айтып, облыстық онкологиялық аурухананың есігін қақтық. Мұндағы мамандар науқастың оң жақ бүйрегі әу бастақ істен шыққан болатын деп ақталды. Сол жақ бүйрек ауыртпалықты көтер алмады деп түсіндіруге тырысты. Екінші бүйректен сол жақтан біз нефростома шығардық. Ол да уже жабық тұрған, себебі оның уже зәрі шықпай қалған. Бүйрекке ол ішіне істей алмайды. Себебі уже жол жауып қойған, нефростома қойлатын қойылған, екінші нефростома уже олар қоямайды. Дегенмен әбден аурудың азабын тартқан келіншек шымкенттік дәрігерлерден көңілі қалғанын айтады. Бес баланың анасы Алматылық ғылыми зерттеу институтынан көмек сұрайды. Бірақ ол үшін мұндағы мамандар квота бөліп берсе жарар еді деп отыр. Мақсат Жақсыбайұлы, Бахадыр Тәжібаев, Виталий Зайнтинов, 7 News, Шымкенттен.